Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгін біз Астана қаласының тұрғындарынан дінге сенбейтіндерді қорғайтын арнайы заңды қаншалықты қолдайтындарын білетін боламыз. Дінге сенбейтіндерді қорғайтын арнайы заң шығарып жатыр. Жалпы соны қолдайсыз ба? Қолдаймын. Міндетті түрде қолдаймын. Бәріміз Алла Тағала жаратқан. Міндетті түрде қолдаймын. Адамдар да қазір ұят ар неміс деген совсем ұмытып кетті қарғам. Дінді өте қолдаймын. Ал дінге сенбейтіндерді қорғайтын заңға шы? Оларды шақыру керек, дінге шақыру керек. Бәріміз Алланың алдына барамыз ертең. Бәрін жаман жақсылығын бәріне жауап береміз. Дінге сенбейтіндерді қорғайтын заң? Иә. Білмедім даже. Мүмкін керек шығар. Әр адам өзін жеке жаңағы жеке таңдауын қорғау үшін мүмкін керек те шығар. Я думаю, дұрыс керек жоқ. Өйткені адам әркім өзі біледі ғой нені қорғайтын. Там быть атеистом или нет. Так что я думаю, нет, не стоит. Он дай заң керек емес деп ойлайсыз? Жоқ. Сену керек, каждый өзінің діні бар ғой. Ислам діні ғой бізде қалыптасқан, ол сол үшін керек емес. Бәрі әр сену керек дінге. Ол тудырады. Сенбейтіндер көп қой, негізі дінге сену керек қой. Жоқ, сол сенбейтіндерді қорғайтын заң қажет пе біздің Қазақстанға? Әрине қажет. Әрине өте қажет. Көпшілік, көпшілік бұзылып кетіп жатыр. Соны жақсылап түсіндіру керек дінді. Дінді басқаша түсініп жатыр ғой қазір жастар. Көбіне жастар дінді қате түсініп жатыр. Иә. Ну, өйткені әр адам өзі біледі ғой. Неге сенсе де, кімге сенсе де, дұрыс па? Оны да деструктивный дінге ұстайтын адамдар кейбір кезде деструктивный болады, жаңағы өзінің пікірін байлайды адамға. Ол дұрыс емес деп ойлаймын негізінде. Ондай заң қабылдаған дұрыс шығар. Қорғау керек қой олардың да. Иә, олардың шешімдерін, өздерінің көзқарастарын. Бізде светский государство ғой енді. Әр любой дін, кім қандай дін ұстаса да өзі біледі деп ойлаймын. Білмеймін. Керек деп ойлайсыз? Возможно, керек шығар. Дінге сенбейтіндерге? Білмеймін, даже нейтрально отношусь к этому, если честно. Қолдамаймын. Енді қазақ болғаннан кейін ата бабамыздан келе жатқан өзіміздің дініміз бар ғой. Сондықтан дінге сенбейтіндерін жалпы қолдамаймын. Сол. Білмейді екенмін дінге сенбейтін адамдарды. Ондайлар бар, бірақ ондай адамдарды түсінбеймін деп тұрмын. Білмеймін, ол қалай жауап беруге? Өз пікіріңізді айтсаңыз. Білмеймін, Алла тұр ғой. Алла бізге қарап тұр, бізге демеу беріп жүретін сол бір Алла ғана ғой. Ондай адамдарға кішкене ес, түсінік, оқу керек, білу керек. Құран кәрімді ашып, басқа да діндерді сенбейтін адамдар бар ғой, оның барлығын қарап оқу керек. Жоқ, ондайға қарсымын. Өйткені бұл өмірдің адамға деген мәнінің өзі Аллаға, Құдайға сенумен тұрады. Сол мәнде мен ондайға қарсымын, құптамаймын. Дін бұрында болғанда, ата бабамызда болады да, болу да керек. Қарсымын оған, қолдамаймын негізі. Сол, басқа ештеңе айта алмаймын. Дұрыс емес қой ол. Енді әркім, әр адамның өз санасына байланысты деп ойлаймын. Ол ақыл ес жоқ болатын болса, ол әркімнің артынан еріп кете береді. Өзінің басымен ойланып, жаңағындай енді әрекет жасаса, ондай әрекетке бармайды деп ойлаймын.